Армысыздар, ардақтағайын, эфирде Абайдың сары сөзі. Бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ұстазы, белгілі әнші Еркін Шүкімен. Еркін Мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгінгі студиямызға Абайдың елінде туып, жастайыңыздан әнші бала атанып, бүгін сахнаның ең төрінде жүрген талантты адамдардың бірісіз. Сізді Абай шаңырағында көру бұл бір заңды дүниеде деп есептеймін. Сіз сияқты қазақтың дәстүрлі әншісі бола жүріп, операның да жеріне жеткізіп орындайтын әнші, менімше сирек деп ойлаймын. Қаншалықты оңай, қаншалықты қиын? Біріншіден менің нәр алған тәрбием, жағы дәріс алған өнер үйренген ұстаздарымның барлығы осы қазақтың қара домбырасын серік еткен әншілер. Сондықтан менің ең бірінші кезекте бұл домбыра қазақтың халық әні, сал серілерінің әні, жалпы ұлттық ән күй. Ал енді мына опера дегенге келетін болсақ, мен опера әншісімін деп есептемеймін өзімді. Операмен азар болса бір 2-3 ария айтқан шығармын. Ол 2-3 ария айтып опера әншісі болып кеттім деп есептемеймін. Мен осы қазақтың қара домбырасын ұстап жүрген бір қазақтың қара баласымын деп есептеймін. Осы қазақтың ән өнерінің соңында жүрген қазақпын деп есептеймін. Бала күніңізде гитараның құлағында ойнапсыз. Жас күніңізден әнші атанысыз. Иә, ол енді мына енді өнер деген нәрсе жалпы қанмен беріледі, топырақтан сіңеді, сүйекке бітеді. Бала күнімізден менің нағашы апам болды, ол сөзі бір көпті білетін сонда бір өлеңші, арғы берге қисса дастандарда. Мысалы, мен бала күнімізде Боз жігіт, Сейфіл Мәлік, Жүсіп Зылиха деген секілді шығыстың мына дастандарын, сол апамыздан ғашықтық дастандарын, сол кісіден естідім. Мына соны айтатын, соны жатқа айтатын. Әнмен бе, жоқ жатқа ма? Кәдімгідей, енді ол кәдімгі жыр айту бір әуені болады ғой, бір сарынға салып алып айтатын. Тіпті бала күнімізде Қалқама мамыр, мына Түсіпханның қиссасы, жаңағы мына Абайдың заманында өмір сүрген Бейсенбай Жәнібекұлы дегеннің жазған дейді, кейіннен Тұрсын ағамыздың айтуы бойынша сол Түсіпханның қиссасы, Қобыланды Алпамыстар болса болмасын болатын ол кісіде. Солардың барлығын балағымызды тыңдадық. Сосын енді жаңағы осы өнерге біраз құлағымыз түріктеу жүрді. Бір бірінші, екінші класс оқығанда ма екен, әлде екінші, үшінші класс оқып жүргендердің бірінде домбыра тартып үйрендік. Шешем өмір бойы сатушы болды. Сол дүкенге келген бір жаңа домбыра келді. Соның біреуін қойырда қоймай жүріп алдық. Кейінен сәл 6-7-5-6 оқып қалған кезде сол жаңағы алдында жаңағы нағашы ағам болды, Бақытжан деген. Енді өмірден өтіп кетті. Сол гитараға өсіп бола бастады. Соған еліктеп жүріп, сол гитара үйрендім. Сондай бір енді бұл гитараны енді керемет қатырып тартам, оны жеріне жеткіздім деген емес, сол ауылдың бір әлгі ауылдағы ел қалай тартты, өзіміз секілді жастар сол секілді тарттық, үйрендік. Соның кейіннен бірақ мына Семейге оқуға келдік, Семейдегі Шәкәрім атындағы университетке оқуға түстіқ. Сол кезге келген кезде Тіл әдебиет факультетіне оқуға түстіңіз. Иә, соны мен тәмамдадым, 91-де оқуға түстіп, 96-та. Сонда келген кезде мен Тұрсынғазы Рахимов ағамды көрдім алғаш. Тіпті бір оның қызық, ол кісіні көргеннің өзі де қызық. Сол кезде алғаш оқуға түскен жылы мына жас оқу орындарындағы студенттердің бір әншілерінің конкурсы бола қалды, бір 13 айда ма 11 айдың кезінде. Соған барған кезде мына қазылар алқасын таныстырды. Сонда Тұрсынғазы Рахимовты айтты. Сосын және де
мына Сәби болғым келедінің авторы деп хабарлаған кезде мен соғанға дейін Сәби болғым келеді деген әнді анау бір арыдан келе жатқан ән екен деп оны шығарған адам тірімәлі деп ойлап қаптым да мен соны. Иә. Енді сол кісілерді тыңдадым. Содан солай сүйте жүріп, Толғанбай Сенбаев деген ағамды тауып алдым. Сол кісілердің айтқан бір екі әннен кейін мен бірден осы әнге ауысып кеттім. Яғни сізге бұл дарын нағашы жұртыңыздан келіп тұр. Енді ол қай жақтан келді де келгенін енді мен анық білмеймін де енді. Ол біздің әкеміз де осы өнерді жақсы көрген, өзі бір ән айтқан екен дейді, біз енді әкемізді көре алмадық. Ал енді нағашы жұртымызда өнердің кейінде болған жоқ. Енді сондай бір елдің ішінде де жарқырап жүрген бір жаңағы өнерпаз ба, елдің алдында жүрмесе де жалпы жаңағы нағашыларымның үйінде балалардың бәрі қолына домбыра ұстап ән айтатын. Жаңа нағашымыз да кезінде музыкалық училищеде оқыған екен өзінің заманында. Кімді сіз алғашқы ұстаз санайсыз? Болады ғой адамның бір ұстазы. Менің алғашқы ұстазымыз, біздің алғашқы ұстазымыз енді ол бала күнімізде барлығымызға ән күй сабағы өтті ғой. Сол кезде мен әлі күнге дейін есімде, маған ән үйреткен Қайыртай Ақмышев деген ағамыз. Ең алғаш қолымызға домбыра ұстап. Бірақ енді мектеп жасында мен сахнаға шыққан емеспін, ән айтқан емеспін. Тіпті мен мектепті бітіргеннен кейін, бір жылдан кейін кеп оқуға түсіп, өзі менің жалпы өнердегі мына соңында осы телеарнада кесілді де, бұл аяқ астынан бір ойламаған жерден. Соң кешкілік жаңағы біздің ауылдың адамдары кешкі жаңалықты көріп отырып, мені көріп қалмайды, мен оқуға тапсыруға кеткен бала кешке жақын жаңалықтардан кейін жаңағы мен туралы менімен бірге осы сіз екеніміз секілді сұхбат жасап отыр. Және де ән айтып отыр. Бүкіл ауыл шешем білмейді менің ән айтатынымды. Содан бүкіл ел таңғалып сол сөйткен жағдай болған. Алғашқы ұстаз дегенде мен осы Семейге келген кезде осы өнерге қарай әдебиетті оқи жүріп көбінесе өнерге қарап етім бұрылды. Сол Тұрсынғазы көрдім. Кейіннен Толғанбай Сенбаев деген өзі әр ағам, әр ұстазым сол кісіні көрдім. Сол Толғанбай аға арқылы Тұрсынғазы мен қайтадан барып жақын танысып, сол кісінің шәкірті болдым. Тек қана Тұрсынғазы аға емес, ол жердегі Келденбай Өлмес Өк деген ағамыз болды, шәкәрмәндер насихаттаған. Ол жердегі қазақ өнерінің корифейі, Қазақстанның халық әртісі мәдениет ешекейіп болды. Менің ең үлкен олжаларым осы кісілер. Мына шәкірттің жолы, сол кісілердің бәрін көрдім. Санаға бөліп деген ағамыз. Тіпті мына сол жерде оқып жүрген кезде тек қана жаңағы осы әншілер ғана емес, сол жердегі домбырадан сабақ беріп жүрген осы өнерді бұрынғы әншілер жөнінде көп әңгіме айта алатын ағаларымыздың барлығынан мен көп өнеге алдым. Өйткені мысалы Серік Малайып деген ағам болды, күйші, қазір әлі бар, енді Семейде тұрады. Сол кісі маған ең алғаш Әміренің дауысын тыңдатқан сол кісі. Ең алғаш Қосымжан Бабақовты, Байғабыл Жылқыбаев деген әншіні тыңдатқан сол кісі. Сақтап жүр. Сол кісі енді көптеген өзінің сақтаған қорлары бар. Соны менің әлгі өнерге ұмтылып жүргенімді көріп, о еркін сен тек қана енді ол кезде Бекболат ағамызға еліктейміз, соның қолымызға тигені Қайрат аға, Жәнібек, Кәрменов ағаларымыздың жаңағы таспадағы дыбыстары әркімнен естіп қап жазып алып жүреміз. Теледидардан беріліп жатады мысалы Қайрат ағалар, Жәнібек ағалар. Сонда осындай бір көп бір қазынаның маған жазып беріп сондай дүниелердің менде көмектескен адамдар болды. Енді мен өзім күйші болмасам да, жаңағы Серік ағамыз әнші болмаса да, маған осындай жағынан көмектескен адамдар болды. Бұлардың барлығын енді жол көрсеткен, өнеге үйреткен адамдардың барлығын ұстаздымыз қайтеміз. Әрине, өте дұрыс және орынды. Сіз осы ұстаздарыңыз дейікші, осы ұстаздарыңыздың кітаптарын, сол кісілер туралы естеліктерді құрастырып, халыққа ұсындыңыз. Бар ма ондай еңбегіңіз? Сонымен бірге мына Алтай Тарбағатай
әндерінің туралы үлкен бір зерттеу жұмысында жүрсіз. Енді былай, менің енді сол Семейдегі алғашқы ұстаздарым сол кісілер, оның кейін Алматыға келдік өнер қуып, Қайрат Байбосынов ағамыздан бастап, көптеген ұстаздардың алдын көрдім. Мұндағы енді үлкен консерваторияға оқуға түстіңіз ғой? Иә, консерваторияға. Ең бірінші мына Үсіпбекова атындағы эстрада цирк колледжіне түстім. Қайрат ағаға. Одан кейін консерваторияда оқыдым, Бекболат ағамыздан оқыдым. Бұл кісілердің барлықтары, өздерінің бар білгендерін үйреткен менің аяулы ұстаздарым, Қайрат ағамыз да. Одан бөлек көптеген музыкалық білім беруде көптеген дәріс берген ұстаздарымыз бар. Енді дауыс қою деген сабақ бар, жаңағы музыканың теориясы деген бар, көптеген енді жақсы-жақсы ұстаздарымыз бар, солардың барлығына мен рахметімді айтамын деп. Абайдың да шықпаған 25 әнін жарыққа шығарды дейді соңғы уақытта. Жо, ол мен Абайдың 25 әнін жарыққа шығарғым жоқ, Абайдың әні бұрыннан бар ән. Абайдың биылғы мына 175 жылдығына байланысты тағы да Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты Абайдың академиялық толық жинағын қайтадан құрастырып шығарды. Өзі 1909 жылы Абайдың жаңағы өзінің жинағын жаңағы кітаптар шығарса, оның кейін 22-ші жылы шықты, тағы 33-ші жылы сөйтіп, бір 10-11 рет шыққан екен, соңғысы 95-ші жылы 150 жылдықта шыққан жинақ. Осы 175 жылдыққа осы жинақта маған осы әдебиет және өнер институтының директоры Кенжехан Матжанов ағамыз ұсыныс жасады. Енді басында мен қорқақтаным, өйткені Абай музыкасына мен қаншалықты оның текст жаңағы түсініктерімен музыкасы жөнінде, әндері жөнінде түсінік жазу керек. Сосын мен қорқақтап, ақыры айту көз қорқақ қол батырмен жазып шықтым, әндеріне түсінік жазып шықтық. Бірақ сол кезде бұл әндер, мен қарағанда бұл әндер өз бұрыннан бар екен. Бұрыннан бар, бірақ мына домбырамен айтатын әншілердің көбі сол белгілі әндер, сегіз аяғы, атана, көз қуаныш, көзім қарасы секілді бір 10-11 әндік әні айтып жүрді, қалған әндер сол тасқа басылған күйін, нота күйінді жинақтарда қалып қойды. Абайдың өзі алғашқы жинағы 1954 жылы Абай музыкасын, Абайдың творчестволық, музыкалық творчествосы деген кейіннен Қайтым сәлем қаламқас деген атпен 86 жылы шықты. Осы екі жинақ қана шыққан, енді онда қысқаша түсініктер берген. Бірақ енді бұл жерде мен бір айтатыным, мына Абайдың әні деген атаумен көп деген әндер жазылып алынған екен. Олардың көбі Абайдың стилистикасына келмейді жалпы. Халық әндері Абай сөзімен айтылса болды, олар да Абайға телінген. Тіпті Абайдың әндерінің түр нұсқаларымен бәрін есептегенде 100 нешеге шығып кеткен еді. Солардың барлығына түсінік беріп шықтым, әрқайсысын нотаға түсіріп отырып, әрқайсысын салыстырмалы түрде. Енді мен үлкен музыка танушы ғалым демеспін. Айтып осы әннің төңірегінде ептеп бірдеңелерді жинақтап қарап оқып жүреміз ғой. Соның кейін сол маған, соның кейін сенім артқан шығар. Оның кейін оны тек қана өзім ғана жазып шықтым деп айта алмаймын. Менің қасымда маған сол жолда соны жазып шығуда көптеген адамдар көмектесті. Мысалы консерваторияның ұстаздары Айжан Рахманқұлқызы берді, байба. Жаңағы Тынысбек Қоңыратбаев деген ағамыз. Ол кісі енді осы жинақта ол кісі редакторлық жасады маған. Тұрсынжан Шапай ағалар сала. Енді ол кісі музыкалық жағынан болмаса да, сосын жаңағы кім Әлия Сабырова деген апаларымыз. Осы сол әдебиет институтының өнер бөлімін істейтін жаңағы Айнұр Қазтұрғановалар, солардың барлығы Зүлфия деген қыздар, ол музыка танушы қыздар. Маған көп жағынан олар түсінбей жатқан нәрселерімді сұраған кезде олар көптеген қолғабыс етті. Еркін әрине өте талантты адамдардың бойында бір жұрт түсіне бермейтін, жұрт сезе бермейтін өте сыпайылық болады. Сондай сіздің бойыңызда да сыпайылық бар. 100 әннің
ak karasını ayırıp, mınau abayga telinген, mınau deudün özü, bul ulangayır eñbek bulay karaganda. Kanşa adamdır kömektesken menen, sonun basağasında erkinşi kümännin jürüwi zaңды деп ойлайм, өткөнү өзүңүздүн кешеги мәдениет ишекептен баштап көрүп өскөнүңүз. Бүгүн студияга эркин домбраңызды алып келип отурусуз. Бир ән тыңдасак. Есиңде жас күнің көкрегің толығы басыңа боз қайғысыз ойсыз мас күнің кімді көрсең бәрі Махабат қазақ мал мен бақ Көрінуші еді дос құрта Үміт шақаны көңіла Болар ма сондай қазақша Өзіме жас бере жылайын Шыдам бер сабыр қалайын Жаралы болғаны жүрек күн Дала бер жамап Sınayan Kodayav Qayda Sol jıldar Mahabbat Kızıgı Mol jıldar Akırın Akırana Şegini Алыстап кетті ау қорғылар. Бүгінде өзіңізді ұстаздық айтып жүрсіз. Қандай шәкірттеріңіз бар, көңіліңіз тоятын, ертеңінен үміт күттіретін? Ұстаздық жол дегенде Өзінің қиындығы да бар, рахаты да бар жол. Сосын келген шәкірттердің барлығы бірдей бола бермейді. Кейде бір жақсы дауысы бар, осы бұқты паладан бірдеңе шығады-ау дейтін бір талапкерлер келеді. Олардан кейде Құдай дауыс берген менде сәл мінезінде бір мінезім бостығып қояды. Кейбір балалар келеді, дауысы әкетіп бара жатқан дауыс болмаса да, мінезінде орнықтылық, тиянақтылық, сосын еңбекте табандылық, табанды болады. Сондай балалар кейде ондай жаяғы дауысы бар, Құдай табиғатынан дауысы бар балалардан озып жатады. Менің алғаш осы консерваторияға мың қалғаны кафедрасында бізді ұстаздық қалған Сәуле Жәмпейісі бапамыз. Біз Тілеулес Құрманғалиев екемізді бірге жұмысқа алды. Біз екеміз қатар жұмысқа келдік. Ол кезде Қайрат ағамыз Астанаға ауысып, орнына Сәуле апай кафедра меңгерісі болып келген кез. Сосын алғаш сабақ басталғаннан кейін бір 10-15 күннен кейін Қайрат аға хабарласты. Еркін қалың жақсы маған.
Енді сен бір көн жерге келдің, үлкен қара шаңыраққа келдің. Қалдарың қалай, шәкірттерің, алған шәкірттерің қалай деп сүйдеді. Жақсы деп қуанып қалдық. Қуанып қалдым мен өзім Қайрат аға звондап. Енді ол кісінің қал жағдайын біз сұрауымыз керек еді ғой. Қазірдің өзінде қал жағдайын сұрап жатқанымыз шамалы. Кейде сол мына осы қутыршылық кейде сондай нәрсені ұмыттырып жіберіп жатады. Кейде ойласаң ұяласың. Сонда Қайрат ағаның сонда бір айтқаны бар, мен әлі күнге дейін есімнен кетпейді. Еркін мына шәкірттердің жанарына қара деп айтқан маған. Жанарына қара деп. Сонда сол сөзінен мен көп нәрсе оқыдым. Ол кісі енді көп жыл ұстаздық еткен, қандай шәкірттері бар. Енді қазақтың қазағанның шежіресі, қазіргі біздің қазағанның басы болып отырған адам ғой. Иә. Сол кісі сол айтқан ақылмен әрі қарай есте сақтап отырам. Бірақ енді қазіргі кезде шәкірттеріміз жаман емес. Ептеп-ептеп қазір жақсы шәкірттер шығып келе жатыр. Жалпы осы әншілікті насихатталуы қалай бізде? Бір сіздің сұхбатыңызда осыған байланысты сәл наз айтқаныңызды естіп қалдым. Мысалы, эстрадалық әншілерді көп дәріптейді, біздің дәстүрлі әншілер шеттеп қалады, мен мысалы көп жыл болып ешқандай концертке шықпадым деген сияқты бір назыңызды естіп қалдым. Енді бір ертеректе бір айтқан шығармыз, бірақ ол шындығын айту керек. Бір жағынан ауызды қу шөппен сүртуге де болмайды. Екінші жағынан расында да насихаттың кемшін болып жатқаны ол жасырын емес. Не істелу керек насихатталу үшін? Білмеймін, арнайы бағдарлама қабылдау керек пе, әлде үкіметтік пе? Иә, мемлекет бағдарлама қабылдау керек пе, ұлттық құндылықтарға байланысты, соның ішінде осы қазақтың ән күй жыр өнері, әлде басқадай бірдеңе ойластыру керек пе, әлде біз мүмкін осы әншілер біз өзіміз мүмкін бірдеңе істей алмай жүрміз ба? Мен білмеймін, енді ол туралы мүмкін өздеріңізден бір инициатива көтеріп, мүмкін сондай нәрсе біз ондай нәрселерді көп жасадық. Қазақ әндерінің үлкендері осы Қайрат ағадан бастап, сол кісілерді жеке осылай отырып, емен жарқын отырып бір әңгімесін бірнеше сағаттық әңгімелер неге жазып алмаймыз? Жүректегі бүкіл сырларын көп нәрсе айта алатын сондайлар жазып алуымыз керек. Қазақ өнерін насихаттауымыз керек. Ән күйді насихаттау жөнінде неге біздің мемлекет әр телеарналарға сондай бір нұсқау пәрмен берсе деп ойлаймын. Бұл пікіріңіз өте орынды. Әр қашан, яғни қазақ өнері қолдауды қажет етеді. Міндетті түрде қолдау керек. Бұл өте орынды, менің де пікірім солай жалпы. Еркін, сіз Біржан Сал фильмінде Біржан әндерін орындадыңыз. Бірақ Әміре фильміне шақырылдыңыз, бас тарттыңыз. Иә, ол кезде марқұм Жарқын Шәкәрім аға маған хабарласты бір. Осындай Әміре туралы. Оның алдында бір жарты жыл бұрын ба, бір жыл бұрын бекен Жарқын ағаның ағылшын тілінде Әміре деген жинағы жарық көрді. Әміренің зерттеу еңбегі шағын, соның тұсаукесері болды. Сосын арада бір аз уақыт өткеннен кейін Жарқын аға хабарласып, Әміре туралы фильм түсіріледі екен, еркін сен келсең мен сені айтып едім деп. Сосын мен Жарқын ағаға айттым, мен барайын. Жақсы, режиссер келеді, сол оператор келеді, жалпы осы фильмнің айналасында жұмыс істейтін шетелден келіп жатыр деді. Америкадан ба, Европадан білмедім. Шақырған күні, сол шақырған уақытта бардық, кездестік. Ең бірінші біз Әміренің басына бардық, зираттың басына бардық, Құран бағыштадық. Сосын барып әңгімемізді жалғастырдық. Әміренің айтқан әндері олар тыңдаса керек оғанға дейін. Сосын сол дастархан болсында әңгімелесе отырып, сол жерде әндерін орындадым. Менің әндерімді біразын тыңдаған көрінеді олар. Сосын мен Жарқын аға, маған сен жазсаң болады деп сөйтті. Сосын мен айттым, аға, ұят болады. Енді қазақта менен басқа әнші жоқ емес қой, қандай керемет әншілер жүр деп.
мен біраз әншілердің атын айттым, тенор әншілердің. Солардан тыңдасын да қалаған, таңдағанын алсын. Деп, сон Сержан Мұсайын, Ерлан Ырысқали, Дәуренбек Әркен секілді тенор әншілерді мен өзім білетін, әнші боп қалыптасып қалған, әннің не екенін түсінетін жігіттердің аты жөнін бердім, өзім үзілді-кесілді бастаттым. Мен ол одан олардан бұрын тіпті мына қырғыздың бір режиссері келді маған Ақан Сері туралы көркем деректі фильм түсіреміз деп. Сонда маған Ақанның дауысын сен орындап беріп отырсаң, Ақанның дауысын сенің дауысыңмен берсек деп сүйдеді. Біз Ақанның рөлін алып. Ол кәдімгі көркем фильм сияқты болады, бірақ деректі фильм деп сүйдеді. Оның формасы бөлек, бұрын болмаған осындай. Сосын мен де одан жаңағы оған келіспедім. Мен айттым, мен Біржан Салдың киносында енді мен тағы да жұрттың да мен Ақан Сері болып отырамын ба, ұят емес па? Мен сізге қандай тамаша әншілер бар тауып берейін деп едім. Сол кісі маған кәдімгідей екі күн, үш күн консерваторияға келді ол кісі. Сол мен оған ренжіп ақыры келісімімді бермедім мен. Өйткені Ақанның әндері қоңыр, менше Ақанның дауысы бір баритондау дауысы секілді бір жағынан. Табиғаты солай, қазақ бір бақан әндерінің табиғаты соған келетін сияқты біріншіден. Екіншіден, ұят қой, қайта-қайта шақырған жерге жетіп бара берген деген. Оның көптеген әншілер бар, қазақтың қандай талантты әншілері жүрсің. Мүмкін әнді қазақтың әндерін, баритонның әнін, тенордың әнді бөлуге де болмайды шығар. Бірақ енді бұл жерде көркем шығарма болғаннан кейін оған оның қажеті де жоқ шығар. Кім орында, мен орындасам да, я басқа орындасам да. Бірақ ең басты нәрсені менде бірінші нәрсе жаңағы Біржан Салдың киносынан кейін енді Ақан болғым келмеді. Ең басты нәрсе сол нәрсе. Міне мәселе. Ең басты нәрсе сол. Ал екінші нәрсе жаңағы ол әннің табиғаты біріншіден расында да айтып тұр. Расында да енді Ақанның әндерін қыз балада айтады, ұл балада айтады. Оның ішінде баритонда, тенорда айтып жатырмыз. Барлығымыз айта береміз. Бірақ енді осы айта бір көркем дүние жасалайын деп тұр екен. Сол Ақанның бір табиғатындағы, табиғатына, әндерінің табиғатына келетін бір қоңыр дауысты әнші болса екен деп ойлағаным рас. Бірақ ең басты нәрсе жаңағы Біржан болып, енді Ақан болып. Енді Ақан болып келіп, енді әміре болып, ой, бұл мынау қазақта менен басқа әнші жоқ па? Ол жетеді ғой. Қандай талантты әншілер жүр. Бұл сара сөз бүгінгі эфиріміздің қонағы болған белгілі әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Еркін Шүкіман. Сау саламатта болыңыздар.